елдің студенттері ресейге тек ұшақпен баралады. ресей үкіметінің шешімімен қазақстан азаматтарының бәріне соның ішінде жоғары және орта оқу орындарында білім алып жатқан студенттерге ұшақпен ғана кіруге рұқсат беріледі мұны көрші елшілігіміз хабарлады студент көрші картасында өздігімен келу мақсатын оқу деп көрсетуі керек білім ордасы студенттің келу кезегіне байланысты тіркеу құжатын жасайды ресейге үшінші ел арқылы кіргенде де азаматтардан ықтиярхат сұралады мәселен еліміздің азаматы ресейге түркия арқылы кіруді жөн санаса онда оның түркияда тұруға хаты болуы керек ұшақ билетінің құны мен ұшу тәртібін әуе компаниялардың сайтынан білуге болады ресейге баратын азаматтарда коронавирус бойынша птр анықтама болуы керек